Алматыда алғаш рет «Аңыз домбыра» атты республикалық конкурс өтті. Домбыра шеберлер арасындағы сайысқа 60-тан аса ісмердің 120 туындысы көрсетілді. Конкурста 9 жүлделі орын белгіленген, яғни бас жүлде бір шеберге, бірінші орын 2 ісмерге, екінші орын 2 және үшінші орын 4 шеберге берілді. Қос ішекті аспаптың үздігін таңдау үшін 7 түрлі талап қойылған. Сонымен қатар байқауға құрама шанақты домбыра мен қалақ домбыра бірге қатысты. Музыкалық аспапты талдау көрермен мен шеберлердің көз алдында балдық жүйе арқылы бағаланды. Біріншіден домбыра эстетикалық тұрғыдан қарапайым келу керек, әлде де әдемі үйлесімді жасалу керек. Сонан кейін дыбысы. Дыбысы қоңыр, тембрі жұмсақ, үнді келу керек домбыра. Тағы бір шартында домбыраның дыбысы алысқа ұшу керек, неғұрлым. Тағы бір шартында домбыраның тартқанда бауыры жұмсақ, қолға ыңғайлы келу керек. Осындай 7 түрлі талап бойынша домбыраны бағаланады. Конкурс қалалық мәдениет басқармасының қолдауымен Ықылас атындағы ұлттық музыкалық аспаптар мұражайының ұйымдастыруымен өтті. Сайыстың мақсаты қос ішекті киелі аспап шеберлеріне шабыт беру. Конкурста жеңімпаз атанған домбыралар мұражай қаржысына сатып алынып, жәдігерлер қатарына қосылатын болады.